Армысыздар. Асыл туған адамның алтын жетпес нарқы бар. Жақсы менен жаманның аспан мен жердей парқы бар, дейді халықтан алығы. Байқап қарасақ, әрбіріміздің бойымыздан жақсылық деп аталатын асыл қасиет табылады. Тек оны көп ретте жүрегіміздің түбінен шығара білмейміз. Менмендік танытып, сараңдыққа бой алдырамыз. Жақсы адам болу, айналамыздағы игі жақсыларды құрметтеу жайы мына бір өзін-өзі тану сабағында сөз болды. Адам өмірінде сан қилы жағдайлар кездесетіні рас. Дегенмен, өзіңе деген сенімділік пен саған қол ұшын берген жақсы адамдардың арқасында түрлі қиындықтарды жеңуге болады. Алтыншы сынып оқушыларына көрсетілген шағын бейне көрініс те осы жайында болды. Топтан безбесін! Топтан беру саған қиын болды ма? Мен сенің көңіліңе тисем, кешір мені. Өзім ойнай алмаған соң, сендерге қарап отқаным ғой. Менің атым Азамат, ал сенің атың кім? Ибрахим. Атың әдемі екен. Ол Абайдың есімі ғой. Иә. Мен келгенде сен әуендетіп отыр едің. Ол қандай ән? Аңыз ару. Мен ән айтқанды жақсы көремін. Жақсы балар, олайша ой білсекші. Біз берілген үзіндіден не көрдік? Азамат деген бала допты теуіп жібереді. Сол кезде әлгі Азамат Ибрагимге дөрекілік көрсетеді. Сонда әлгі Ибрагим деген бала сол жерде қалып қалады. Сонда біз әлгі Азамат деген баладан байқап отырғанымыз, Ибрагим мүгедек болса да оның жағдайына қарамай дөрекілік көрсетті. Оның істегені дұрыс болмады. Тағы кім өз ойын қосады? Динара, айта ғой. Содан соң жаңағы Азамат өзінің кінәсін түсінді де Ибрахиммен бірге дос болды. Ол жаңағы Ибрахим әнші болуды армандаған етін. Жаңағы Азамат оның үмітін әрі қадай жалғастыра берді. Сөйтіп осы үміттің арқасында Ибрахим жүріп танымал әншіге айналды. Динара мен Бақберген ойыны тағы кім өз ой пікірін қосады? Мирас, айта ғой. Рахим мүгедек болса да, Азамат оны өзінің жан дос қылып, онымен күнде бірге дос болып жүретін болды. Ол Ибрахимға өзінің арманына жетуге көмектесті, қолдау көрсетті. Ол Ибрахим мүгедек болса да, ол оны басқа адамдардан кемсітпей, оны басқа адамдармен тең көрді. Қыздардың алдында қорғады. Ол Ибрахимға қолдау көрсетіп, оның арманын орындауына көмектесті. Азамат орында болсаң, қандай әрекет жасар едің? Мен де сол Азамат сияқты Ибрахимға көмектесетін едім. Қолымнан келгеннің бәрін жасап, оның арманы орындауы үшін көмектесетін едім. Ашу мен қаһар шын мәнісінде адам бойындағы әлсіз және жағымсыз қасиетке жатады. Ал адамгершілік пен қамқорлық, биязылық жұрттың көңілін жаулап алатын, сол кісі жайлы жылы пікір қалыптастыратын қасиеттер. Аталған жақсы және жаман қасиеттер тайталасқа түскен сәтте жаман қасиетте емес, жақсы қасиетті таңдап, соның айтқанымен жүретін адамдар айтарлықтай аз. Ал жақсы қасиет пен жаман қасиеттің бір деңгейде еместігі тағы талассыз. Біз осы бейне көрсетілімнен өзімізге қандай іс-әрекет тәрбие алдық? Қандай жақсы қасиеттерді игердік? Бұл бейне көріністен біз Азамат пен Ибрахимнің арасындағы жақсы қасиеттерді байқадық. Оларға жанашырлық. Азамат Ибрахимге өзінің үміттерін орындауға қамқорлық танытты, жанашырлық танытты, мейірімділік танытты. Біз осы қасиеттерді кімдердің бойынан көре аламыз? Аида. Біз бұл жақсы қасиеттердің бәрін ең алдымен тек жақсы адамның бойынан таба аламыз. Бұл жақсы қасиеттер жақсы адамның бойында болады. Адам бойындағы игі қасиеттерді танытатын, олардың өмірде жүзеге асуын мақсат ететін өзін-өзі тану пәнінің тағы бір ерекшелігі бар. Өзін-өзі тану пәнінде сабақтың тақырыбы әдеттегідей басында емес, қызу талқыдан кейін барып ортасында айтылады. Демек, балалар, жақсы қасиеттердің барлығы жақсы адам бойында жинақталады екен. Олай болса, бүгінгі біздің жаңа сабағымыз тақырыбы жанында жүр жақсы адам деп аталады. Жақсы адам деп кімдерді айтамыз? Біз үшін жақсы адам кім ол? Абдурахман. Жақсы адам деген рухани кемелі толық адам. Және тағы да үлкенге құрмет кішіге өзін көрсететін адам. Ал сен үшін жақсы адам ол кім? Ата-анам, мұғалімім, досым, және інім, ағам.
Dağda kim oyqosam deyip otur? Rahat. Мен үшін жақсы адам ата-анам, ата-әжем. Олар маған жақсы болды, маған тәлім-тәрбие береді. Мен олардың айтқандарын бәрін орындаймын, орындаймын. Соң арқасында жақсы адам болып өсе аламын. Сіздер назарларыңызды Абай Құнанбаев атамыздың мына бір өлең шумағына назарларыңызды аударғым келеді. Жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі, іштегі кірді қашырса, адамның хикмет кеудесі. Бұл жерде басты назар аударатынбыз нәрсеміз жүректің көзі ашылса деп тұр. Жүректің көзі ашылса деген түсінікті біз қалай жеткізе аламыз? Менің ойымша бұл өлең шумақтарында адамның ішкі рухани байлығы мол болу керек, іші таза, көп деген таза ойларға жолығу керек деп ойлаймын. Жақсы, рахмет аялым, сен ойына мен де қосыламын. Демек, жүректің көзі ашылса деп айтып отырғанымыз, әр қайсымыздың ішкі жан дүниеміз, рухани байлығымыз мол болу керек. Адам кемелдену үшін оның жан жақты іс-әрекеті жүзеге аса білу керек. Біздің жүрегімізден әр іс-әрекет біздің жүрегімізден бастау алады. Мысалы, мен сіздерге қамқорлық көрсететін болсам, ол да мен жүрегімнен бастау алады. Демек, әр қайсымыздың жүрегіміздегі айнамыз таза, кіршіксіз болу керек. Сонда ғана біз адамгершілігі мол, жүрегі таза, жақсы адамның қатарына қосыла аламыз. Сонымен жақсы адам ол кім деген сұраққа ұстаз Абайдың 17-ші қара сөзін мысалға келтірді. Ақыл, қайрат, жүрек. Осы үшеуі бір кісіде табылса, табанының топырағын көзге сүртерлік қасиетті адам деген еді Абай. Сондай-ақ Шәкәрім Құдайбердіұлының пайымдары да сөз болды. Яғни біз толық адам деп қайраты, ерік жігері, күш қайраты мықты, ақылы, сана-сезім, парасатты және ыстық жүрек адамдарды біз толық адам деп айта алады екенбіз. Абай Құнанбаев жақсы адамды толық қалыптасқан адам деп қарастыратын болса, Шәкәрім Құдайбердіұлы сол пікірге өзіндік ой көзқарасын білдіріп, ол кісі кемел адам деп айтқан екен. Ал кемел адам деп біз алты түрлі қасиетті жинақтаған адамды айта аламыз. Ол ынсап, рақым, ар, ұят, сабыр, сақтық. Демек, осы алты қасиетті біз игеретін болсақ, кемел адамның деңгейіне көтеріліміз. Біз әр қашында сабақ айтып жатамыз, әрбір іс-әрекетті біз жүрегіміздің қалауынан бастауымыз керек. Жақсы болу да өзіміздің қолымызда, жаман болу да өзіміздің қолымызда. Сабақ соңында балаларға 3 минут уақыт беріліп, олар осы тақырыпта эссе жазды. Бұл өзін-өзі тану пәнінің шығармашылық кезеңі деп аталады. Кім оқиды тапсырмасын? Назерке. Жақсы адам. Бізді кішкентайымыздан тартыпты. Жақсы адам болуға үйретеді. Сөйтіп, біз тек жақындарымыздың алдында ғана емес, өзгелердің көзінше де жақсы болуға тырысып бағамыз. Жақсы адам ретінде әлемге жақсы жағымыздан көрінгіміз келеді. Алайда әлем бізге әрдайым жақсылықпен жауап бермейді. Жақсы адам Алланың нұры деп бекер айтпаған. Әсет, айта ғой. Жақсы адам. Жақсы адам әрқашан әдемі, тәртіпті күлімдеп жүреді. Мен өзімді жақсы адам деп ойлаймын. Жақсы іс істесем біреуге, ол да саған жақсылықпен қайтарады. Адамның бойында жақсы істер өте көп. Жақсы балар, бүгінгі бөліскен ой пікірлеріңізге көп-көп рахмет. Сабағымызды қорытылайтын болсақ, жақсы адам деп біз әр қашанда өзіміздің жанымызда жүрген, қамқоршы болатын, қиналған сәтімізде көмек бере алатын, өзіміз үлгі өнегені бойымызға дәріптеп қалыптастыра алатын адамдарды біз жақсы адам деп айта аламыз. Кез келген жағдайда біз өзіміздің қасымызда жүрген жақсы адамдарды бағалап, қадірлей білуіміз керек. Жақсылық жасап, жақсы адам бол деп айту оңай, бірақ оны жасау да қиын емес. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.